Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен. Армысыздар, білім сиер қауым. Сіздермен бірге 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысының төменгі лигасы. Дәл сіздер, бүгінгі ойыншыларымыз тарихта төңкеріс жасайтын жаңалықтар ойлап табады деген сенімдеміз. Өткен күнге шегінсек, 1881 жылы ағылшын дәрігері Джеймс Бландел қан құятын жабдық ойлап тауып, көп қан жоғалтқан әйелге қан құйып, тарихтағы алғаш қан құю процесін сәтті орындады. Иә, бұл қан құю технологиясы денсаулық сақтау саласында ұлы төңкеріс тудырды. Одан кейін Карл Ланштейнерінің тәжірибесі қан беру техникасына ғылыми негіз беріп, көптеген науқастың жанына араша болды. Ол адамның қан тобы жүйесін тұңғыш байқағандықтан 1930 жылы Нобель медицина және физиология сыйлығын алды. Біздің бағдарламада әлі талай пайдалы ақпараттар айтылады. Ендіше қызықты сұрақтар мен жауаптардан тұратын ойынымызды бастайық. Ойыншыларымызбен таныс болыңыздар. Алғашқы сайыскеріміз Алтынай Әділғазы Алматы облысынан. Сәлеметсіздер мен жиналған қауым. Мен өскен кезде сәнгер болғым келеді. Маған Әсел Сағатовасынды сәнгерлер ұнайды. Мен Қазақстанның атын әлемге жарқыратқым келеді. Тамаша. Келесі қатысушымыз Бауыржан Абаев Семей қаласынан. Сонау Шығыстанна Алматыға келіп тұрмын екінші рет бұл ойынға. Басты мен мақсатым армандаған Қазақстанның азаматы болуға. Менің өмірлік ұстаным еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей. Жарайсың Бауыржан. Келесі қатысушымыз Тамерис Тасыбай Алматы қаласынан. Мен туғанша туған туыстары әртүрлі есімдерді дайындады. Біреу Гауһар, біреу Асылтас, ал мен әкемнің інісі Амастың туған күніне туылдым. Сондықтан ағайындар осында есімдерді қоймақшы болыпты. Бірақ менің әкем Сақ патшайымы Тамеристің есімін қойыпты. Сондықтан мен жеңіске жету ұранымын ұстанамын. Керемет, Тамерис. Келесі білімді ойыншымыз Гүлнұр Мәдениетова Шығыс Қазақстан облысынан. Алаштың туы тігілген, айбыны жұртқа білінген Шығыс деген өңірдің Курчатов атты қаланың төрінен келген баламын. Менің негізгі орандарымның бірі ол өз елімнің бір кірпіші болып, өз еліме адал қызмет ету. Ал арманым болашақта кардиолог болу. Бәрекелді. Асқақ арманды келесі сайыскеріміз Сәлімжан Заманбек Астана қаласынан. Жігітпін айқасқа сынға асықпын, кеудесінде жүрегі бар шымбатылдан. Жанар таумын жойқынан жоқынғанда, қыран болып самғағанда шыңға шықтым. Атымды Сәлім Жан деп қойды атам, мұқты батыр болсын деп тіледі бабам. Келесі қатысушымыз Меруерт Есен Алматы облысынан. Армыстар құрметті көрермендер, мен саяхаттағанда жақсы көрем, неге дейсіздер ғой, себебі мен көлікте дүниеге келдім. Атымды Сапаргүл қойдың орнына Меруерт деп қойды. Меруерт деп ат қойдың себебі, өйткені мөлдір тастай әдемі және білімді болсын деп қойған. Тамаша. Ерекше таныстырып. Ойыншылармен таныстық, енді бүгінгі ойын барысымен таныстырып өтейін. Қымбатты сайыскерлер, 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысының төменгі лигасының ережесіне сәйкес, апталық ойында бірінші және екінші орын алған сайыскерлер арасында рейтинг жүргізіледі. Қымбатты көрермен, бүгінгі ойымен қоса рейтингті тамашалауды ұмытпаңыздар. Ал енді алғаш қайналының шарты бойынша қазір сіздерге тест түрінде ортақ 12 сұрақ оқимыз. Жауап ретінде 3 нұсқа берілген. Сіздер берілген нұсқалардың ішінен бір жауапты табуларыңыз керек. Әр дұрыс жауап бір ұпаймен бағаланса, әр сұраққа ойлануға 5 секунд беріледі. Берген жауаптарыңыздың дұрыс бұрыстығын алдарыңыздағы компьютер түймесін басқаннан кейін жанатын көк және қызыл түс арқылы біліп отырамыз. Жауап дұрыс болған жағдайда көк түс, ал қателескен жағдайда қызыл түс жанады. 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысы толығымен компьютердің және арнайы сарапшылардың бақылауында екенін естеріңізге саламыз. Ойын шарты түсінікті болса, алғашқы айналым бәйге. Бәйгенің алғашқы сұрағы, Ахмет Байтұрсынұлының «Қырық мысал» атты кітабы қай қалада жарық көрді? Қазанда, Қызылордада, Санкт-Петербургте. Дұрыс жауабы Санкт-Петербургте. Айырмашылығы таңбасында ғана болатын сандар. Қарама-қарсы сандар, кері сандар,
оқсас мүшелер. Шалабы қарама-қарсыздар. Қай елде шай өндірілмейді? Қытайда, Үндістанда, Бельгияда. Жауапты барлығыңыз білесіз деп ойлаймын. Бельгияда әрине. Ескендір Зұлқарнайынның ұстазы, атақты ғұлама. Платон, Сократ, Аристотель. Абайдың шығармасын оқысақ бірден табасыздар. Сонымен ұстазы Аристотель. Біздің жақта, тау ішінде әндерінің авторы. Сәкен Сейфуллин, Ахмет Байтұрсынұлы, Ақан Сері Қорамсаұлы. Дұрыс жауабы Сәкен Сейфуллин. Ең үлкен көл. Балқаш, Байкал, Каспий теңізі. Ең үлкен көл Каспий теңізі. Ал ең терең көл Байкал. Сонымен байгайналма ортасындағы сараптамаға кезек береміз. Ойыншылардың қарқыны төмендегідей. Гүлнұр мен Бауыржан 5 ұпайдан жинаса, Сәлімжан 4 ұпай жинады. Томирис пен Алтайда қарап қалмай 3 ұпайдан өз қанжығасына байлаған. Меруерт есенде 2 ұпай бар. Қазақта сұрақтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Мал шаруашылығымен, әсіресе қой шаруашылығымен ерекшеленетін ел. Перу, Жаңа Зеландия, Финляндия. Дұрыс жауабы Жаңа Зеландия. Парсы жазбаларындағы теңіздің арғы жағындағы сақтар. Парадария, Хоумо Варга, Тиграхауда. Парадария сақтары. Жылқының Алтайға дейінгі төлі. Жабағы, тай, немесе құлын. Жауабы құлын. Дененің ыстық, не суық екенін анықтайтын аспап. Термометр, барометр, монометр. Термометр. Апалы сіңлілердің балалары. Жиен, жекжат, бөле. Дұрыс жауабы бөле. Ананас. Қай жерде өсіріледі? Нигерияда, Мексикада, Аустралияда. Біздегі ананас шын мәнісінде Мексикада өсіріледі және тасымалданады. Алғашқы айналым көз ашып жұмғанша аяқталды. Бәйгеде бағы жанған сайыскерлерді білу үшін сараптамаға кезек береміз. Гүлнұр Мәдинетовада 11 ұпай. Бауыржан Абаевта 9 ұпай. Сәлімжан Заманбекте 8 ұпай. Алтынай Әділғазы 7 ұпай жинады. Тамелис Тасыбай және Меруерт Есен 6 ұпайдан жинады. Қымбатты ойыншылар, қызықты ойынымызды одан әрі жалғастырамыз. Екінші айналым шарты бойынша, алғашқы айналымда жинаған ұпайларыңыз сақталады. Қазір сіздерге 5 сұрақтан әзірленген 6 ұяшық ұсынылады. Ұяшық сұрақтары бәйге айналымда жинаған ұпай санына байланысты, ойыншылардың орналасу тәртібі бойынша оқылады. Әр сұраққа ойлануға 7 секунд беріледі. Егер ойыншы өзіне тиесілі ұяшық сұрағына жауап бере алмаған жағдайда, біздің қарсыластар деген сөзімізден кейін түймені басқан алғашқы екі ойыншыға жауап беруге мүмкіндік алады. Жауап дұрыс болған жағдайда бір ұпаймен бағаланады, керісінше қателескен жағдайда бір ұпайын шегереміз. Мониторингтік сараптама шығарылғаннан кейін өкінішке қарай үш ойыншымен қоштасуға мәжбүрміз. Бұл айналымда ұпай саны жоғары ойыншы бастайды. Ойын шарты түсікті болса, келесі кезең жорға. Гүлнұр, жаңа өзіңді таныстыру барысында кардиолог болғым келеді дедің. Неліктен мұндай күрделі мамандықты таңдадың? Жалпы өзіңнің табиғатың сондай ма, адамдарға көмектесіп жаның ашып тұратын? Әлде үйінде біреу дәрігер ма? Үйінде дәрігер ешкім жоқ. Мен өзім сол жүрегі ауыратын адамдарға көмектескім келеді, сондықтан кардиолог болдым.
енді болашақта бір жақсы осындай бір керемет кардиологтардың бірі болатынына сенімдімін. Әзірге біздің ойынымыздың сұрақтарына көшейік, дайынсың ғой? Yeah. Сәттілік тілеймін. Заттың мөлшерін, ретін білдіретін сөз табы. Ретін. Мөлшерін. Ретін, мөлшерін. Сан есім. Рас. Сан есім. Бір литр судың көлемі. Көлемі. Су немен өлшенеді? Гүлнұр, жауап? Айта ғой. Өзіңе сенімді бол. Жауап, жоқ. Қарсыласқа. Бауыржан. 1 дециметр куб. Бәрекелді. Халық санағы алғаш қай елде жүргізілді? Қытайда? Қай елде? Қытайда емес, қарсыластар. Кім білет? Опайды жоғалту оңай емес. Үнсіздік Мысырда. Біле жүріңіздер. Анемометрмен не өлшенеді? Еске түсіреміз, Гүлнұр. Опай жинайық. Жауап жоқ. Қарсыластар. Алтынай. Қысым. Қысым емес. Жауап. Желдің жылдамдығын өлшейді. Кения. Қай құрлықта орналасқан? Білетін шығарсың енді. Кения. Африкада. Иә. Yeah. Африкада, әрине. Гүлнұр, өзіңе 5 сұрақ оқыдым, соның екеуіне дұрыс жауап бердің, көңіл күйіңді түсірме. Алда әлі ұпай жинайтын мүмкіндіктер болады. Достарың қарап қалмай ұпай жинауға тырысты, Бауыржанға бір ұпай қосамыз. Ал Алтынайдың қадамы әзірге сәтсіз болды, Алтынай өзіңнен әзірге бір ұпай шегереміз. Бауыржан, көңіл күй қалай? Жақсы. Біздің ойынға келуің бұл үлкен жетістігім деп бір сөзіңді айтып қалдың дайындық барысында. Ал одан басқа қандай жетістіктерің бар? Облыстық олимпиададан бірінші орын алдым. Қай сабақтан? Математика. Тамаша. Былтыр мен осы 21-ші ғасыр көшбасына қатысқам. Бірінші орын алдым. Бірінші орын алдың? Иә. Yeah. Бірақ маусымдыққа өте алмадың. Иә. Yeah. Былтырғы келдің, биыл тағы да келдің. Жалпы бұл білімге деген құштарлық па, әлде кеткен есені қайтарудың үшін жасалып жатқан әрекет пе? Жоқ. Білім үшін. Білім үшін жасап жатсың. Бәрекелді, тамаша. Тамаша, тамаша. Білімді жастар көбейсін. Ендеше екінші ашқын сұрағына көшеміз. Іске сәт. Заттың түрін, түсін білдіретін сөз табы. Сын есім. Бәрекелді. Сыртқы күштер, температура, тағы да басқа әсерінен дененің пішіні мен өлшемінің өзгеруі қалай аталады? Диффузия. Қарсыластар. Қайтың қарсыластар. Оқсас сөз. Деформация. Бауыржан. Тез ойланамыз. Ең суық ғаламшар. Нептун. Қалай? Нептун. Дұрыс емес, қарсыластар. Ең суық ғаламшар. Томирис. Плутон. Плутон. Плутон, бәрекелді. Футболдан биылғы әлем чемпионаты өткен елдің астанасы. Берлин. Футбол қай елде өтті? Қай елде өтті? А. Бразилия. Соның астанасы? Бразилия. Дұрыс. Бәрекелді, білесің ғой. Бұқтырма су электростанциясы қай өзеннің бойында салынған? Бұқтырма. Ожан, бұны білеміз, білесің, қане еске түсіру керек. Осындай кезде тілдің ұшында тұрады, еске түспеу қинайтыны. Бәрімізге аян. Қане? Жауап жоқ. Әттең. Қарсыластар, Гүлнұр. Ертіс өзен мойында. Дұрыс. Бәрекелді. Бауыржан, өзіңе 5 сұрау оқыдым. Екі дұрыс жауабың бар. Жақсы нәтиже, Гүлнұр мен Томиристе бір-бір ұпайдан.
Жалғастырамыз. Сәлімжан, көңіл күйіміз қалай? Жақсы. Біздің ойынға қандай дайындықпен келдің? Жақсы деп ойлайын. Қандай кітап оқыдық? Не оқыдық? Әртүрлі кітаптар интернеттен іздестік. Кітапханадан. Сүйікті пәндерің қандай? Математика, география. Жақсы. Біздің ойынға дайынсың ба? Дайынмыз. Сөйлеушінің көңіл күйін білдіру үшін қолданылатын сөз. Көңіл күйді білдіреді? Көңіл күйді. Әттің ай, сәлім жау. Қаратпа? Жоқ. Қарсыластар, Бауыржан бірінші. Одағай сөз. Одағай, бәрекелді. Бақ шыркін, тамаша жауап. Нүктенің жазықтықтағы орнын көрсететін жұпсан. Математиканың езде түсір? Сонымен? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Қарсыластар. Ой, жоғалтуға барлығы қорқып тұр. Томирис. Тәуекелге барды? Ноль. Ноль емес. Сон жалпы не деп айтады? Координаталары дейді. Бразилия қай құрлықта орналасқан? Географияны сүрей кеске қартан езді. Бауыржан бұны өте жақсы біледі. Бразилия тарихын, өткен кеткен дәуірін, кезеңдерін. Бразилия. Әйтпесе жауап беру мүмкін, Сәлімжан, мүмкіндік. Кәне? Уақыт, Сәлімжан, жауап жоқ. Қарсыластар. Томирис бірінші. Оңтүстік. Оңтүстік Америка. Оңтүстік Америкада бәрекелді. Футболдан биылғы әлем чемпионы атанған елдің астанасы. Әлем чемпионы атанған Берлин. Берлин, бәрекелді. Атлант мұхитындағы қуатты жылы ағыс. Жауап жоқ. Жауап жоқ, қарсыластарға мүмкіндік берейік. Қане, кім білет? Үнсіздік. Ал, Меруерт. Гольфстрим. Бәрекелді, дұрыс. Сәлімжан, ұяшығымның сұрақтары қиын болды ау деймін, я шамасы? Өзіне оқылған 5 сұрақтың біреуіне дұрыс жауап бердің, достарын қарап қалған жоқ. Меруерт бір ұпай қосты, Бауыржанда бір ұпай қосты. Томирис алдымен қателесі бір ұпайын жоғалтып еді, кейін дұрыс жауап беріп, өз ұпайының орнын толтырды. Келесі кезек Алтынайда. Алтынай алғашқы таныстыру барысына қарағанды, қазір сәл-пәл қобалжып, көңілсіз тұрған сияқты. Алтынай бәрі дұрыс па? Дұрыс. Ойын қалай өтіп жатыр? Қызықты. Қай жақтан келдік? Алматы облысынан, Талғардан. Талғардан келдік, иә? Енді Алтынай, біздің ойынға бұрын қатысқан жоқсың, алғаш қатысып тұрсың. Иә. Ойынға дейін Алтынай қандай? Ал дәл қазір қандай ерекшеліктерге ие болдың? Айтып бере аласың ба? Ойынға дейін мен көп нәрсені білмейтінмін. Қазір мен ойынға келгенде біраз нәрсені үйреніп, тәжірибе жинадым. Болашақта сәнгер болғың келеді деп айттың. Иә. Бұл сала қиын емес пе? Білмеймін, әлі 11-ші сыныпқа дейін өзгеруі мүмкін, әзірше өзімнің шешімім осындай. Бәрекелді, мақсат қой, бәрі орындалады. Ал қазір 4-ші ешқұн сұрағына көшеміз. Заттың ғимылын, іс-әрекетін білдіретін сөз табы. Етістік. Дұрыс айтасың, бір ұпай, алтай өзіңде. Жұмыстың орындалу жылдамдығын сипаттайтын шама. Алтынай, Алтынай, кәне, кәне. Бұны білеміз, білеміз. Вақыт, вақыт өтті. Кәне, жауап? Жауап жоқ. Қарсыластар. Меруерт. Қуат болды. Қуат, бәрі келді. Нөлдік параллел. Қалай аталады? Енді география саласынан. Бұл сұрақ. Алтынай? Жауап жоқ. Еске түспеді, әйтпесе білет түсін Алтынай. Қарсыластар. Бауыржан. Экватор. Экватор, бәрекелді. Дәл таптың.
2017 жылы Экспо көрмесі өтетін елдің астанасы қай қала? Астана. Астана. Астана, дұрыс айтасың. Ең ірі теңіз сүтқоректісінің түсі. Ең ірі теңіз сүтқоректісі. Соң түсін сұрап тұрмыз. Сұр. Қандай? Сұр. Сұр емес екен. Ет қарсыластар. Бауыржан. Көк. Сонда не болу мүмкін бұл? Ол не? Көк кейт. Көк кейт, дұрыс айтасың, е. Алтынай, өзіңе 5 сұрақ оқылды, 2 ұпайың бар. Бауыржанда да 2 ұпай, Меруертте 1 ұпай бар. Жалғастырамыз, келесі кезек Томиристе. Томирис, бос уақытта немен айналысамыз? Мен домбыраға және гитараға және суретке қатысамын. Домбырада, гитарада, сурет салу өнері де барлығы өнерге жақын салалар. Болашақта мамандығын осы өнермен байланысты ма? Иә, дизайнер болғым келеді. Нақты, қалай киім үлгісін жасайтын ба, жоқ әлде мына әдемі жиһаздар жасайтын ба? Киім үлгісін жасайтын. Себебі мен әдемі киімдерді жақсы көремін. Ең сүйікті пәнің қандай? Тарих. Тарих. Ал Томирис, ойынға көшек дайынсың ғой? Иә. Сәттілік тілеймін, тарихтан көбірек сұрақтар келсін. Томирис, бұл дабылды нені білдіретінін білесің ғой? Иә. Нені білдіреді екен? Қуанышты. Қуанышты тосын сый ұяшығын. Сен үшін қуанышты әрине. Тосын сый ұяшығы саған түсіп тұр. Егер де саған қойылған 5 сұрақтың 3-іне дұрыс жауап беретін болсаң, біз Мейрамбек екеміз саған 2 ұпайды сыйға тартамыз. Сондықтан іске сәт, сыйлықты алуға дайын бол. Іс-әрекеттің мекенін, мезгілін білдіретін сөз табы. Ойланамыз, асықпаймыз. Мезгіл, мекен, қай сөз табы? Біздің Томирист біледі бұны. Сонымен жауап. Жоқ. Жауап жоқ, қарсыластар. Алтынай. Үстеу. Үстеу, бәрекелді. Сызықтық функцияның графигі. Сызықтық функция. Томирист көнекей. Тосынсы яшауыл бізге берген бақ қой, бақ бағалай білу керек бұны. Ал Томирис жауап. График сонымен қандай? Енді қалай болу мүмкін, сызықтық? Жауап жоқ, қарсыластар. Қане, кім біледі? Біздің Бауыржан кейде тәуекелге баратыны бар. Сәлімжанға қарап қалмайды. Жоқ жауап. Түзу. Жауап қиын емес. Ал енді жиналайық, я Томирис. Сочи 2014. Қысқа олимпиадасы өткен елдің астанасы. Қайда өтті осы қысқа? Денис Тен қазақ елінің абыройын асқақтатқан дүбірлі дода қайда болды? Қайда өтті? Барлығымыз куәгер болып, жанкүйер болып теледидардың алдында отырдық. Сонымен қай қала? Сочи. Астанасы? Сочи қай елде? Қай елде? Қарсыластар, саған көмектесуге тырыстық барынша. Бауыржан. Мәскеу. Мәскеу әрине. Жайық өзені қай теңізге құяды? Абу-Дария. Асықтың ғой. Қарсыластар. Бауыржан. Каспий теңізіне. Каспий теңізіне. Диаметрі 50 сантиметр болатын глобусты алғаш жасаған неміс географы. Томиристің есіне түспей тұрған сияқты. Я, Томирис? Жауап бар ма? Томирис? Жоқ. Қарсыластар. Меруерт. Мартин Бехайм. Бәрекелді, Меруерт. Тамаша. Томирис, қалай сұрақтар қиын болды ма саған? Әне. Көңіл күйіңді түсірме, ең бастысы достарын қарап қалған жоқ. Меруерт пен Алтынай бір-бір ұпайдан еленсе, Бауыржанды 2 ұпаймен құттықтаймыз. Әдетте біздің ойында соңғы тұрған ойыншылар салы суға кетіп көңіл күйі болмайды. Ал дәл қазір жағдай мүлде басқаша. Екен Меруерт күлімсіреп тұр. Сондай-ақ өте белсенді. Меруерт, бұны сен әдейі жоспарладың ба? Жоқ, менің сәттілігімде болаймын.
Бұл сайысқа мен өте дайындықпен келдім. Сондай ақ біздің меруерт өнерден құралақан емес. Қарсы болмасаңыздар, асыл әжем деген өлеңді айтып берейін. Әрине қарсы емеспіз, мархабат. Асыл әжем, ғасыр әжем, аңсаған, сағынышым, сар ормандай самсаған. Әке болып, жүргенімде омытып, әлі күнге еркелеймін мен саған. Қолыңдаймын асыр салған албарда, қолыңдаймын асыр салған аңғарда. Өзің барда қысылмаймын көлуге, жылауға да қысылмаймын сен барда. Тамаша, бәрекелді. Меруерттің әжеге деген сағынышын оятпай тұрғанда бірден сұрақтарға көшу керек сияқты. Мен де солай ойлаймын. Қарсы емессің ғой? Қарсымыз. Сәттілік тілей отырып, соңғы ұшқын сұрағына көшеміз. Заттың атын білдіретін сөз табы. Зат есім. Иә, дұрыс. Координаталық осьтер қалай аталады? Меруерт, білесің, координаталық осьтер. Сонымен? Функция. Жоқ, қарсыластар. Қарсыластар. Тарқатып айту керек, олар неден тұрады, не деп аталады. Білесіздер, біздің Бауыржан математик. Сәлімжан, қане қыздар, қайдасыздар, жауап берілмеді. Айтайын өзім. X осы абсцисса, Y осы ордината деп аталады. Биг Бен мұнарасы бар елдің астанасы. Биг Бен мұнарасы. Берлин. Қарсыластар. Бауыржан. Лондон. Лондон әрине. Ғарышкерлерге арналған киім. Меруерт, Меруерт, кәнекей, білесің. Қалай, қалай, ғарышкерлер қандай киімге? Костюм шалбар? Жоқ, олай деп айтылмайды, кәне. Жауап? Жоқ. Достарына кезек берейік. Қарсыластар. Тамирес бірінші. Скафандр. Скафандр, тамаша. Бірнеше мың градусқа дейін қызып тұрған аспан денесі. Жауап өте қарапайым. Күн. Күн емес, қарсыластар. Гүлнұр. Жұлдыз. Жұлдыз. Жұлдыз жанды Гүлнұрдың. Меруерт, бес сұрақтың екеуіне дұрыс жауап беріп, екі ұпай алдың. Бауыржан, Тамирес, Гүлнұрды құттықтаймын. Сіздерде бір-бір ұпайдан бар. Екі кезең қорытындысына назар аударайық. Кімнің бағы жанды, кімнің бабы шаппады? Білеміз, Бауыржан Абаевта 18 ұпай. Гүлнұр Мәдениетовада 15 ұпай. Меруерт Есенде 10 ұпай. Алтынай Әділғазы Сәлімжан Заманбекте 9 ұпайдан. Тамирис Тасвайда 8 ұпай. Ұпай алшақтығы айқын. Тек Бауыржанмен ғана, қалғандардың арасында ондай алшақтық жоқ. Дегенмен де ойын болғасын, нағыз жеңімпазды анықтау біздің міндетіміз болғандықтан, өкінішке қарай Алтынай, Сәлімжан, Тамирис 9-8 ұпайлар келесі кезеңге өткізуге мүмкіндік бермейді. Дегенмен бұл өмір осымен аяқталды деген сөз емес. Алдағы білім бәсекелерінде бұдан да биіктен көрінесіздер. Біз соған сенімдіміз. Талаптарыңызға нұр жаусын. Өздеріңізді арнайы бағдарламамыздың сертификатымен марапаттаймыз. Рахмет сіздерге. Ал Бауыржан, Гүлнұр, Меруерт, біз сіздермен қоштаспаймыз. Үшінші айналымда жолығатын боламыз. Нағыз көшбасшыны бірге анықтаймыз. Қымбатты білімсүйер қауым, дәл қазір сол арада. Тамашалаңыздар. Қымбатты көрермендер, әдеттегіде бізде сергіту сәті екі айналым артта қалды. Үшінші айналымға жолдама алған ойыншылар бізден Меруерт, Бауыржан және де Гүлнұр. Құттықтаймын үшінші айналымға өтулерімен. Ең бірінші қояр сауалым сағандан алатын Меруерт. Бірінші айналымда сен енді өкінішке орай аз ұпай жинап қалдың. Алтыншы болып, қазір тілге ойын басқа үшінші орында тұрсың. Жалпы жеңіске жетудің қандай стратегиясын жасадың бүгінгі ойында? Әрбір адамның өзінің бағы бар деп ойлаймын. Сондықтан да менің бағым жанды.
және де енді білімнің арқасында да үшінші айналымға өтіп отырсың, иә? Екінші айналымда саған ең қызықты болған сұрақ қайсы болды? Биг Бен мұнарасы қай елде? Қай елдің астанасында деген, иә? Есіңде қалды ма? Қай елдің астанасында қалды? Лондонда. Лондонда. Ал Эйфель мұнарасы қай елдің астанасында? Парижде болады. Парижде, оны біледі екен біздің Меруерт. Олай болса, Меруерт үшінші айналымда барынша жақсы өнер көрсет, ұпай жина, маусымды ойынға өтуіне тілектеспін. Келесі біздің ойыншымыз Бауыржан. Бауыржан, екі қыз қалды енді үшінші айналымда. Олармен білім сынасу қаншалықты қиын саған? Мен өзім қарсыластар деп санаймын. Достарым деп санаймын. Иә, әрине, тренинг барысында бұлармен жақсы танысып, Меруерт те, Гүлнұр да жақсы дос болып кетті деген сенімдемін мен. Енді Бауыржан, бірінші айналымның қорытындысы бойынша да, екінші айналымда да үздік нәтиже көрсетудесің. Сен жеңіске жетудің қандай стратегиясын жасадың? Әр адамның өз бағы бар. Мен бағымды да, миымды да қолданамын. Бағымды да, білімді де, бақты да болса, үш нәрсені де қолданамын дейсің ғой. Үшінші айналымнан не күтеміз? Үшінші айналымнан жақсы ойын күтеміз. Олай болса, жақсы ойын көрсет Бауыржан. Сен жеңіп шығатында мен сенімдімін. Маусым ойын көрсету үшін білесің, максимал түрде ұпай жинау керек. Осыны ескерте кетейін. Келесі біздің ойыншымыз Гүлнұр. Гүлнұр, сенің бойыңа қарасам, өте сабырлы қыз көрінесің. Осы сабырлық саған қаншалықты көмектесуде? Мен сабырлығым осы үштікке кіруге көмектесуде деп ойлаймын. Ал енді өзің ойладың ба, осы үшінші айналымға дейін жетемін деп? Әлде басқа ойыншыларды көріп, ойында сәлде болса қорқыныш болды ма? Ойыншылардың бәрі осал емес, сондықтан мен енді бағыма қарай деп ойладым. Енді басқа қарсы сен үшін кім? Меруерт па, әлде Бауыржан ба? Бауыржан. Бауыржан деп ойлайсың. Ал енді сен өзің үшінші айналымда жеңіске жету үшін қандай айла, іс-әрекетті пайдаланасың, қолданасың? Сабырлық керек шығар. Сабырлы? Тағы да? Сосын жылдамдық керек. Жылдамдық. Сондай ақ жоғары ұпай керек қой, 50-40 балдың ұпайларын жинау керексіңдер. Олай болса ойыншылар, мен сенен тек қана сәттілік тілеймін. Кім жеңетінін білмеймін, тек араларында біреулерінің нағыз жүзден жүйрік, мыңнан тұлпары жеңіп шықсын. Қымбатты көрермендер, экраннан алыстамаңыздар. Қазақстанның әр аймағынан жиналған білімді оқушылар тек қана білім және мәдениет арнасында. Қызыққа толы әрі тартысты ойын тек қана біздің бағдарламада. Мейрамбек. Иә. Yeah? Сенің ақыл тісің шықты ма? Қызық сұрақ екен. Оны неге сұрадың? Жай, егер ақыл тісті алғызатын болсаң, оны өзіңде сақтағаның дұрыс екен. Себебі ғалымдардың айтуынша, бұл тісте өсіп өнбеген клеткалар бар екен. Олар жаңа тістің түзілуіне көмектеседі. Міне қызық. Ал ым-ишара тілін меңгерген балалар шет тілін оп-оңай меңгеретін көрінеді. Бұл да ғалымдардың пайымдауы. Францияның президенті Андорраның ханзадасы болып саналады. Сол арқылы Андорра демократиялық жүйеде монархты сайлайтын әлемдегі жалғыз ел болып шығады. Ал Джеймс Бондтың рөлін сомдаған үшін актер Дэниел Крейгке шетелдік танымал компания кез келген уақытта қалаған бір көлігін алуына болады деп уәде берген. Диснейленд паркының қызметкерлері көшеде үй күйсіз жүрген мысықтарды жинап, оларға тышқандардың көбейіп кетпеуін қадағалап отыратын жұмыс тауып беріпті. Иә, таңғаларлық ақпараттар легі осындай. Қызықты жаңалықтар таусылмасын дей отырып, қымбатты ойыншылар, үшінші айналымның ойыншыларымен таныстырып өтейін. Осыған дейін жинаған ұпайларыңыз жойылады. Қазір сіздерге 4 тақырыптан тұратын 10, 20, 30, 40, 50 ұпайлық 20 сұрақ беріледі. Осы сұрақтардың ішінде арнайы сұрақ және бейне сұрақ бар. Үшінші айналымның негізгі ерекшелігі көмбей яшыға. Көмбей яшыға түскен ойыншы берілген сұраққа сәйкес сандықта жасырылған затты табуы тиіс. Әр сұраққа ойлануға 8 секундтарыңыз бар. Ең бастысы, бұл айналымда ұпай шегерілмейді. Ойын шарты түсінікті болса, соңғы айналым дода. Үздіктің үздігін анықтауға көмектесетін 4 тақырыбымызбен таныс болайық. Қазақ киносы. Таулар. Ыбырай Алтынсарин әңгімелері. Ор. Яғни сөздің басында, ортасында, соңында. Яғни жауапта осы буын болуы тиіс. Бауыржан, қай тақырып қай ашық? Ыбырай Алтынсариннің әңгімелері 40. Зылиха мен Бәтима деген екі қыз төбелеріне бір-бір жәшік жеміс көтеріп келе жатады. Зылиха ахлап, ухлеп, шаршап келе жатса, Бәтима күліп, әзіл айтып келе жатады. Зылиханың төбеңдегі жәшігің менікінен жеңіл емес, өзің де менен күшті емессің, неге мәз болып келесің деген сұрағына Бәтима.
Жәшігіме ауырды жеңілдететін бір шөп салып қойдым деп жауап береді. Ол қандай шөп? Ол сабыр деген шөп. Сабыр деген шөп. Дұрыс. Бәрекелді, дұрыс. Гүлнір. Таулар 30. Орал тауларының оңтүстік сілемінің ең биік нүктесі үлкен Боқтыбай тауы. Тау, шиелі және теріс бұтақ өзендерінен басталады. Арал теңізімен осы таулар жүйесін үлкен борсық құм шөлі бөліп жатыр. Таудата. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Қарсыластар. Бервет. Ұлытау. Жоқ. Ауыржан, нұсқаң бар ма? Орал тауларының бір сілемі. Жауап жоқ. Жауабы, жауабы Мұғалжар тауы. Мирбет, қайяшық. Таулар 50. Екі басты шыңы бар Кавказ тауларында орналасқан. Ресейдегі ең биік шыңды атай аласың ба? Олимп. Жоқ. Кавказ тауларында. Қарсыластар. Альпы. Ауыржан, Гүлнұр. Альпы. Жоқ, олай емес. Қателеспеңіздер. Жау жоқ. Эльбрус деп аталады. Бауыржан, таңда. Бұрай Алтынсариннің әңгімелері 50. Бір кісі. Толық байлық қайтсең табылады. Деген сұрағына Әзірет әлі не деп жауап береді? Толық байлық еңбектен табылады деді. Жоқ, қарсыластар. Бауыржанның ойы деп есептеймін. Гүлнұр, Меруерт. Гүлнұр. Қанағатшылық болған кезде. Адам ол байлыққа көзі соқыр болып қалады дейді. Ал сон орнына біз қанағатшыл болу керек дейді. Сонда ғана байлықты сақтап қалуға болады. Яғни Әзірет әлінің нақты сөзін айта кетейік осы жерде. Қанағат ете білсең, мал көп болса да қанағаты жоқ кісі байлыққа жеттім деп тоймайды. Мал аз болса да барына қанағат ете білсе, ол адамның көңілі жай, тыншырақ болады. Сондықтан байлық қанағатта. Дұрыс айтасың, Гүлнұр, Еуропа өзінде. Аңдаймыз. Кино әлемі 30. Балалық шағымның аспаны фильмінде кішкентай Сұлтан кім болуды армандайды? Ұшқыш. Ұшқыш болуды армандайды. Дұрыс бал ма? Иә. Әріптесім алма, осы фильмде өзінің рөлін сомдаған баршаңыз білесіздер. Меруерт. Таулар 20. Бұл бізде тақырыпқа қатысты бейне сұрау екен. Қаперлеріңізге салам, қымбатты ойыншылар, назарымыз экранда болсын. Таулы аймақ Қазақстанның оңтүстік шығысын алып жатыр. Қытай, Қазақстан, Қырғызстан шекараларындағы таудың Қазақстандағы ең биік нүктесі Хан Тәңірі. Аспан таулары дегенді білдіретін тау қалай аталады? Тянь Шань. Дұрыс айтасың. Меруерттің тамаша жауабынан кейін бірден сараптамаға ауысудың кезегі келіп тұр. Әзірше Гүлнұрда 80 ұпай, Бауыржанда 40 ұпай, Меруертте 20 ұпай. Кезек өзіңде, Бауыржан. Қазақ киносы 40. Бауыржан, бұл бізде тақырыпқа байланысты бейне сұрақ, тағы да экранға назар аударамыз. Мультфильмнің авторы қазақ анимациясының негізін салушы Әмен Қайдаров. Қазақ ертегісінің желісімен түсірген мультфильм 1967 жылы жарыққа шықты. 1968 жылы Ленинград қаласында өткен бүкілодақтық кинофестивальда, 1975 жылы Нью-Йорктегі халықаралық мультипликациялық фильмдер фестивалінде жүлделер алды. 48 елдің экранында көрсетілген туынды қазақтың тұңғыш мультфильмі қалай аталады? Қарлаштың құйрығы неге айыр? Сенімсің бе? Иә. Yeah. Бәрекелді. Біздің ойыншылар енді белсенді бола бастады. Гүлнұр, таңдаймыз. Ор 30. Орталық Еуропада орналасқан елдің астанасы Загреб қаласы. Ақша бірлігі куна. Сербия, Венгрия, Словения елдерімен шектеседі. 2013 жылдан бері Еуроодаққа мүше елді атай аласың ба? Ор дейтін ішінде. Ор деген буын болуы керек. Жауап жоқ. Қарсыластар. Меруерт бізде бірінші. Эквадор. Жоқ. Хорватия. Хорватия, бәрекелді. Меруерт. Таулар 40. Азия құрлығының орта тұсындағы таулы өлке 4 мемлекет. Қазақстан, Қытай, Ресей, Монголияның аймағында орналасқан.
ойнауы байлыққа, оның ішінде алтынға толы болғандықтан, Қытай қазақтар оны алтын тау деп атайды. Бұл қай тау? Қазақстан, Қытай, Ресей, Монголияның шекарасында орналасқан. Алтын тау. Шоңғар алатау. О, алысқа кеттік жо, олай емес. Қарсыластар. Біздің Бауыржан. Қазір бізде бірінші Бауыржан. Алтай. Алтай тау әрине. Бауыржан. Алтынсариннің әңгімелері 30. Баланың айласы атты әңгімеде. Жапанда келе жатып бір үлкен тасқа сүрінген ғалым тасты жолдан алып тастамақшы болып, тасты көтерсе, тастың астынан бір сандық шығады. Сандықты ашқан кезде ішінен бір жылан шығып, шақпақшы болады. Ғалым жақсылыққа жамандық болмайды дегенмен жылан көнбейді. Ғалым баланың көмегімен жыланнан құтылады. Бала қандай қулыққа барады? Сонда бала былай айтады. Осы жылан қалай осындай кішкентай сандыққа сыйды дейді. Сонда жылан былай айтады, мен осы сандыққа сыйдым деп, міне көрсетем деп кірген кезде бала сандықты тарс етіп жабады да, сол адамға береді, сол айтады, барған жеріне апарда көміп қой дейді. Бекітіп таста дейді. Бауыржан, жарайсың. Иә, бәрекелді, дұрыс. Оқыған жетер Мұратқа деген осы болса керек. Гүлнар. Бұл қалада 1850 жылы қазақ балаларына арналған Ресей оқу жүйесі негізіндегі тұңғыш мектеп-интернат ашылған. Оқу мерзімі 7 жыл болды. 1857 жылы мектептің тұңғыш түлектері білім куәлігін алды. Олардың қатарында Ыбырай Алтынсарин де болды. Мектеп қай қалада ашылған еді? Ор дейтін сөз болу керек. Орынбор. Орынбор әрине. Берверт. Таулар 10. Жер бетіндегі ең биік тау. Гималай немесе Эверест. Гималай әрине. Берверттің жауабынан кейін әдеттегідей сараптамаға кезек береміз. Бауыржан 180 ұпай жинаған. Гүлнар 120 ұпай жинады. Берверт те қалыспай келеді, әзірге 30 ұпай. Бәрі өзгеруі мүмкін, жалғастырамыз. Соңғы айналым, Бауыржан. Ор 20. 1643 жылы Жәңгір хан 600 әскерімен жоңғарларға күйрете соққы берген жер. Ор. Бауыржан, басқа көмектесе алмай. Тарихты жақсы оқимыз ба? Орман болмайды ау. Қай жер екен? Қай жерде 1643 жылы Жәңгір хан. Бауыржан, кәне. Тарихқа немқұрайлы қарамайтын. Жауап жоқ. Оқушының бірісің. Еске түспеді. Қарсыластар. Гүлнар. Алтын орда? Жоқ. Меруерт. Орск. Орск емес. Орск жоқ. Өкінішті Орбұлақ. Біле жүріңіздер. Тарихта Орбұлақ шайқасы болған. Гүлнар. Ор елу. Фарер аралдары. Еуропада, Исландияның шығысында, Норвегияның батысында орналасқан. Экономикасының басты салалары – балық және қой шаруашылығы. Фарер аралдарында викингтер дәуірінен қалған ескерткіштер сақталған. Аралдың астанасын атай аласың ба? Фарер аралдарының астанасы. Қарсыластар? Норвегия. Жоқ, Норвегия емес. Мемлекет қой Норвегия. Астанасы, Фарер аралдарының астанасы – Торсхавн. Ұпай өзімізде қалды. Ерверт, таңдаймыз. Қазақ киносы 50. 2012 жылы Эрнест Хемингуэйдің «Шал мен теңіз» повесінің желісі бойынша түсірілген «Шал» фильмінің режиссерін атай аласың ба? Ермек Тұрсынов. Бәрекелді! Менің жүрегім неге екені белгісіз дүрсілдеп тұр. Неге? Себебін білесің бе? Екені біз қазір жеңімпазды анықтаймыз, е? Өте, толқынысқа толы сәт. Сонымен сараптама. Бауыржан Абаевта 180 ұпай. Гүлнар Мәдениетова да 120 ұпай.
Меруерт есенде 80 ұпай. Меруерт, бүгінгі ойында үздік шықты тұрсын. Дегенменде жеңпаз болу жолында не жетіспеді саған? Сәттілік жетіспеді. Гүлнұр, 120 ұпаймен екінші орындасың. Өте жақсы көрсеткіш. Ал өзіңнің көңілің тола ма осы екінші орынға? Я көңілім тола. Мен өзім білмеген білімді алдым. Сондықтан ойын жақсы өтті деп ойлаймын. Алар асуларың көп болсын, Гүлнұр. Ал енді бүгінгі нағыз білімді қыздармен тең дәрежеде білім жарыстырып, асығы алшысынан түскен Бауыржанды марапаттамас бұрын қымбатты көрермен рейтингке назар салайық. Есбол Бақытта 250 ұпай Астана қаласы, сондай-ақ Аружан Аманбаева да 240 ұпай Астана қаласы, Айтқали Көшеновте 180 ұпай Алматы қаласы. Бауыржан Абаевты да 180 ұпай Шығыс Қазақстан облысы, Абылай Бахиттеновті 160 ұпай Павлодар облысы, Альмира Абзалбекова да 160 ұпай Шығыс Қазақстан облысы. Семей қаласының көшбасшысы Бауыржан Абаев ойында көрсеткен терең білімі мен жеңіске деген жігер үшін осы мақтау қағазымен марапатталады. Жеңісің құтты болсын, ортаға шақырам. Міне, біздің дипломымыз бүгінгі апталық ойынның нағыз көшбасшысы дегенді білдіреді. Бауыржан, қыздармен білім жарыстыру қиын болған жоқ па? Әрине қиын болды. Сендерге сәттілік тілеймін. Келесі жолы бірінші орын аласыңдар деп үміттенемін. Және біз сіздерді жақсы көреміз. Солай ма? Иә. Дұрыс. Құтты құттықтаймыз. Жүректі білім анықтайды. Білімді болу бақыт сыйлайды. Қымбатты көрермен, осымен біз сіздермен қоштасамыз. Білімділер сайысында кездескенше. Аман, сау болыңыздар.